Алдағы уақытта еліміз энергетикалық дағдарысқа ұшырауы мүмкін. Мамандары осылай деп дабыл қағып отыр. Ал оның шешімі ретінде атом электр станциясын салу керек дейді. Сарапшылары тіпті оның бой көтеру үшін ел аумағын зерттеп тиімдісін анықтаған. Алматы облысындағы үлкен ауылының маңайы барлық талапқа сай екен. Сонымен оның тиімділігі неде? Тілшіміз осы сұраққа жауап іздеді, материалына назар салайық. Елімізде электр энергиясы тапшы, ол әсіресе оңтүстік өңірлерде байқалады. Мәселен, бір ғана Алматы облысы тұрғындарының қуатты тұтыну көлемі 600 мегаватт шамасында. Алайда өңірде тек 300 мегаватт өндіріледі. Қалған қуат көзі импорт есебінен басқа аймақтардан тасымалданады. Өсу динамикасы қазір байқалуда, яғни энергия тапшылығы артып барады күннен күнге. Себебі үлкен өндірістік кәсіпкерлерде жалпы халықтың өсуіне де байланысты энергия қажеттілігі артуда. Мысалға келетін болсақ, былтырғы жылдары 550-580 мегаватт болатын болса, осы биылғы жылы осы көрсеткіш 600 мегаваттқа жетті, яғни жыл сайын 30-50 мегаваттқа дейін қажеттілік артуда. Жалпы энергия өндіруші ұйымдардың көбісі бізде солтүстік Қазақстанда орналасқан, ол бәріне мәлім. Сол КИГОК акционерлік қоғамының желілері арқылы Қазақстанның әрбір өңірлеріне тасымалданады. Оның есебінде біздің өңірге де солтүстіктен және Жамбыл облысынан өндірілген энергия тасымалданады. Егер атом электр станциясы салынса, онда ол осы облыстағы үлкен ауылында бой көтереді. Мамандар мәселені жан-жақты зерттеп, нәтижесінде осы өңірге тоқталды. Оған екі маңызды фактор әсер етеді екен. Алғашқысы, оңтүстіктегі энергия тапшылығын жою. Бұл тұста ірі электр станцияның тек санаулы облыста емес, бүкіл елді қамтуға күші барын айта кету керек. Тіпті оның қуат көзін көрші елдерге тасымалдауға қауқары болады, дейді жауаптылар. Ең ыңғайлы жер Алматы облысы деп айтамыз, себебі электр энергия және де электр энергия жүйелерінің талаптары бойынша. Мысалы, Шымкент қаласынан қарасақ, Шымкент қаласының электр энергия тұтыны көлемі 1,5 миллиард киловатт-сағат. Мысалы, Алматы қаласының электр энергия тұтыны көлемі жылына 8 миллиард киловатт-сағаттан астам. Атом электростанция электр энергия қуатын өндіретін станция болған сондай станция электроэнергия тапшылығы бар өңірлерде салыну керек. Сол себептен Алматы облысы ең ыңғайлы деп жатыр үлкен ауыл. Ал екінші факторы су, яғни Алматы облысы Балқаш көлінің жағасында орналасқан. Мұнда атом электр станциясы салынса, онда тіршілік нәрінің қажеттілігі пайда болады. Себебі нысандағы реакторды суға салып, салқындатып отыру қажет. Ол үшін станцияда арнайы қойма қарастырылады екен. Бір жүйе қайталама пайдалану жүйесі деп аталады. Или орысша айтқанда оборотный система водоснабжения. Бұл бір циклда жұмыс істейді, жабық цикл. Көлден алынады, циклға енгізіледі, реакторды салқындатады. Су қолданылған су арнайы өзінің прудқа жиналады. Прудта сәйкесінше ол да салқындатылады. Қайтадан жаңа реакторды салқындату үшін жүйеге кіреді. Су объектілерінен су алынады. Пайдаланған себебінен ол экожүйеге тасталмайды. Сәйкесінше су объектісінде суды аз алады, жаңағыдай экосистемаға да зиян келтірмейді. Мамандардың айтуынша, қазір Балқаш көлінің көлемі 100-110 миллиард текше метрге жуықтайды. Бір реакторды суыту үшін 15 миллион текше метр су керек. Демек, бәрі жеткілікті, әрі су тапшылығы болмайды. Қазақстан кеп құятын өзендер, ол трансшекаралық өзендер. Қырғызстан, Өзбекстан аумағынан ағып келеді, Тәжікстан аумағынан ағып келеді. Ол елдерде су объектілері негізінен гидроэнергетикалық режимде жұмыс істейді. Бұл дегеніміз, олар күн салқындағанда қыста суды жинақтамай, тиісінше электроэнергия өндеу үшін суды көп жібереді. Осындайда келісімдерге келуге болады. Қыста олар суды жинақтайды, біз оларға электроэнергия береміз. Жазда бізге ауыл шаруашылығы мұқтаждығына керек кезде олар наурып сол жиналған суды жіберіп отыратын. Дамыған заманда қуатсыз өмірді елестету қиын. Қыстыгүні электр желілері арқылы үйлерді жылытатын құрылғылар, компьютер мен телефон, бәріне энергия керек. Сондықтан мамандар атом электр станциясы құрылысының маңызы жоғары деп отыр. Альмира Оразбай, Ербол Даиров, 24 кезет.